Как жить дальше? Осыдан бір ай бұрын Сәуле Тасболатованың күйі дәл осындайтын. Торауылдаған қарабылт оның төбесінде үнемі тұратындай көрінді. Әрине екі мәрте сіз өліп қалғансыз деп дәйікті құжаттарды ұсынып тұрса, амал нешік? Өлілердің қатарына тіркеп, қате жіберген адамдарды жауапқа тартуға бел буған зейнеткердің содан бері тиісті органдардың табалдырығын сығалап, бармаған жері жоқ. Өзінің тірі әрі Қазақстан Республикасының азаматы екендігін дәлелдеу мақсатында телеарнаға, яғни тілшілердің көмегіне жүгінген еді. Жауапты мекемелерге ресми сұраныс жіберіп, қызметтік тергеу жүргізген біз мәселенің түбіне жеттік. Ақмола облысы Ақкөл ауданында көз жұмған азаматша Сәуле Тасболатова емес, оның аттасы. Әрі ол адамда қызыл паспорт болған, ал кейіпкеріміздің төлқұжаты қолында. Халыққа қызмет көрсету орталығының бастығы бұл келеңсіз жайт мемлекеттік базада бір жаңылыс кеткеннің әсері деп түсіндірді. В государственной базе физических лиц. Жеке тұлғалардың мемлекеттік базасында қателіктер кеткен болатын. Яғни Сәуле Тасболатова өлілердің санатына еніп кеткен. Әрине біздің тарапымыздан ескертуге түзету енгізу керек болды. Халыққа қызмет көрсету орталығы өз тарапынан барлық келеңсіз жайттарды жойды. Бұдан кейін зейнеткер апамыз біздің мекемеден бірнеше қабат мемлекеттік қызметтерге жүгініп, оны еш қиындықсыз алды. Яғни бұл мәселе шешілді. Иә, шынымен ақ мәселе шешілген болса, ағымдағы жылдың 1 сәуірінде Сәуле Тасболатова қаламыздағы банктердің бірінен неге ақшасын шеше алмаған, бұл сұрақтың да жауабын тыңдап көрдік. Теперь вторично она обращается уже в апреле 16 года. Енді зейнеткер 2016 жылдың 1 сәуірінде таяғда осы мәселеге тап болды. Қазкоммерцбанк салық комитетінің мәліметіне жүгіне отырып, карточка арқылы ақша алғалы жатқанда Сәуле Тасболатоваға сіз өлілердің қатарына ілінгенсіз деп парақша берген. Біз қалалық мемлекеттік кіріс басқармасымен бірлесе отырып, түзетулер енгізу жөнінде облыстық мемлекеттік кірістер департаментіне өтініш хат жолдадық. Осы ескертулерден кейін мәліметтерге түзетулер енгізілді. Бүгінде сұрақтардың барлығы шешілді. Біздің зейнеткеріміздің барлық мемлекеттік базалардағы дәйекті құжаттарға көзі тірі екендігі жазылды. Жалпы электронды базада кететін қателіктер жиі болмаса да орын алатындығын жасырмады бөлім басшысы. Сауатсыз кеткен қателіктерге түзетулер енгізілгеніне Сәуле Тасболатова дән риза. Бараттарыңа да рахмет, көп жасыңдар, қиыншылықтар тастап кеткен жоқсыңдар, көмектестіңдер. Денсаулық тілеймін барлықтарыңа да. Көзі тірі адамды көзі жұмғандардың қатарына қосып жіберген мына бір парақ қағаз енді кейіпкерімізге уақытылы салық төлеуге және ел қатарлы жер алуға құжаттар тапсыруға тұсау сала алмас анық. 65 жастағы кейіпкеріміздің өмірі күрт өзгерді десек артық айтқанымыз емес. Сәуле Тасболатова толық түрде тірілердің санатына еніп, енді осыдан 45 жыл бұрын қайтыс болған әкесі жайында ақпар жинауда. Әкесі соғыс ардагері болғандықтан оны танитындардың қатары көп болуы ғажап емес. Сондықтан көрдім білдім адам болса, хабарласуларыңызды өтінеміз.